Президентке кандидат Салтанат Тұрсынбекова ән айтып бибилеп жүр. Қоғамды оның сайлау алды бағдарламасына қарағанда үгіт-насихат науқаны аясындағы осы әрекеті көп талқыға түсіп жатыр. Тұрсынбекова штабы кандидатымыз шығармашылық адамы дейді. Ол өзі осындай активный адам. Өзі жүгіріп та, бибилеп та, ну, ән айтады, творческий адам. Сондықтан біз оны просто видеоға түсіреміз, көрсетеміз. Электоратқа бір жан дүниесін көрсетіп, біз оны алға жылдыртамыз. Тек қана бір қатып қалған бір персона емес ол. Ол әйел, жан. Сондықтан да біз көрсетеміз, қалай не болып жатқанын. Кандидаттың Астанадағы сайлауалды штабы Ақордаға қарама-қарсы орналасқан. Кейін ғимаратта жұмыс істейтін адам аз. Камераны көрген штабтың санаулы өкілі бір бөлмеге жиылып отыра қалды. Бірақ жұмысқа кірісіп кеткені байқалмады. Бұрын прокуратурада істеген заңгер Тұрсынбекова сайлауға құжат өткізерде президент болу мақсатым емес деп бір сынға қалған. Әрине, енді сайлауға түскен кандидаттың бірде біреуі тек президент аталуға түспейтін шығар деп мен ойлайм. Біріншіден ол енді президенттік лауазымға тиісілі өзінің міндеттері бар. Айта жүреміз. Мен сізге айттым. Президент атану үшін бара жатсыз ба? Жоқ, мен президент атану үшін бара жатқан жоқпын. Президент болуды көздеп тұрғаныңыз? Жоқ. Осы сұхбаттан 10 шақты күн өткенде Салтанат Тұрсынбекова парақшасында менің айтқым келгені бұл емес деп пост жазады. Ал бүгін оның штабы Тұрсынбекованы ыңғайсыз жағдайға қалдырған жауабы контексттен алынған деп журналистке мін тақты. Ол жай сұрады, қалай сіз президент тек қана мақсатыңыз президенттік креслаға отыру ма? Жоқ, оның мақсаты бағдарламаны іске асыру. Яғни, егер президент болмаса да, ол бағдарламаны іске асырады. Салтанат Тұрсынбекованың штабы да өзі де сұхбаттың қалай бұрмаланғанына дәлел көрсетпеді. Басқа 5 кандидат сияқты Тұрсынбекова сайлаудағы бәсекелесі қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаевты сынамаған. Ол әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия төрағасының орынбасары. Комиссия президентке бағынады. Нұргүл Тапаева, Тимур Айтмұханбетов, Азат Ньюс.